сұрақ мынандай да болсын, сұрақ не істейсің керек жоқ, сұрақ біз не істейміз, бізге не істе деп айтасың деген сияқты ғана сұрақтың төңірегінде болсыншы, иә, сонда қысқа нұсқа болады. Шипте қоймаңыз дейсіз ғой. Қысқа. Егер де біз демократиялық қоғам құрғымыз келсе, ол демократия сайлаудан басталады. Меніңше біздің қоғамның ең үлкен бір кемшілігі кез келген бір бастық я саясаткер халықпен ашық сөйлесуге қорқады. Өткір сыннан қорқады. Мен мысалы өз басым осы қаншама қоғамдық қызметте жүрмін, маған ұсыныс айтқан адамға мен рахмет айтамын. Өйткені ол менің жұмысымды жақсартып отырады, маған ұсыныс айтады. Сондықтан біріншіден мына Қостанай өңіріне келіп жатырмыз, біздің сайлау науқанындағы кездесулеріміз жалғасуда. Қостанайдың Қазақстан экономикасындағы орны бөлек, алар орны бөлек, бұндағы барлық проблемаларды бүкіл дүйім қазақ біледі. Бұл өңірде не болып жатқаны, не қойып жатқаны, оның ішінде мына әсіресе кешегі тарап кеткен Торғай облысының проблемалары, оның бәрі біз айтып жүрміз, менің бағдарламамда бар, яғни кезінде қаржы тапшылығы деп және басқа да бір ішкі себептермен, экономикалық себептермен таратылып кеткен облыстар қалпына келтіру керек. Ол мәселе бір популизмде емес, яғни сол өңірлердің сайлаушылардың дауысына ие болайын деп айту емес. Жезқазған да, Семей де, Торғай облысы да, бұның бәрі де біздің қазақтың тұрып жатқан жері. Яғни біздің азаматтар, біздің еліміз тұрып жатыр. Оны өздеріңіз білесіздер, егер де сол жерде әкімшілік бірлік пайда болса, оның маңайына қаржылық институттар жиналады, бизнес дамиды, ол жердің жолы дұрысталады, ол жердің коммуналдық қызметі жақсарады, ол жердің саудасы жүреді, жандана бастайды. Мәселен, кезінде бір Талдықорғанды таратып жіберді ғой, орталығы Алматы болып кетті. Сол кезде Талдықорған қалай жүншіп кетіп еді, артынан Талдықорған болып, Талдықорғанда Алматы облысы орталығы ашылған кезде қала қайтадан жанданып құлпырып кетті, гүлденіп кетті. Сол сияқты меніңше қазіргі таңда мемлекеттің қаржысы бар, және қаржысы бар болғанда да бұның бәрі бір қайтарымен келетін қаржы деп айтар едім шартты түрде, өйткені ол жердегі экономикасы жанданса, ол жерде жұмыс орны пайда болады, салық төлене бастайды, зейнетақы қоры да жанданады. Сондықтан өзің бірінші мына алдарыңызда келіп отырғаным, осы жерде сол өңірден келген азаматтар отыр екен, сол өңірдің проблемасын, сол өңірдің жанайқайын жеткізіп жатқан. Сондықтан біздің бағдарламамызда ол бар. Ал енді сайлаушылармен кездесудегі ең алғашқы міндет ол кандидат өзінің бағдарламасын айту керек. Мен сол қысқаша ғана айтайын. Менің бағдарламамда жалғыз ол бір Әміржан Қосановтың шығармашылығы емес. Менің бағдарламамда осы 20 шақты жылдан бері тәуелсіздік алғалы бері Қазақстанның демократиялық күштері не айтып келе жатыр, не қойып келе жатыр, соның бәрі жазылған. Әрине оның кәдімгі қағазбен таратылған нұсқасы өте қысқа, көп нәрсе оған сыймай қалды. Бірақ оны біз осы кездесулер барысында әлеуметтік желілерде шыққанда айтып жүрміз. Бірінші мәселе ол саяси реформа. Яғни неге біз саяси реформаны айта береміз? Неліктен біз ең бірінші мәселені осыған келіп тіреміз? Неге біз бірден әлеуметтік мәселені немесе экономикалық мәселені айтпаймыз? Яғни осы жылдардың ішінде биліктің ұстанған алдымен экономика, сонысын саясат дегені ол бізді осындай саяси тұйыққа тіреді. Қазіргі таңда біздің қоғамның, Қазақстанның ең қоғамның ең үлкен кемшілігі ол билік бақылаусыз деп. Билік бақылаусыз, билікке әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Сондықтан билікке өзінің пәрменін айтатын, билікке өзінің талабын орындайтын ол халық сол механизмнен айырылып қалды. Міне ең басты біздің қоғамда қордаланған барлық экономикалық, әлеуметтік, құқықтық, басқа да рухани керек болса моральдық мәселелердің бәрінің ушығып кетуі осы бақылаудың жоқтығында. Сондықтан менің бірінші тарауымда ол билікті халыққа қайтару керек. Қалай қайтару керек? Әділ сайлау арқылы қайтару керек. Яғни қазіргі қоғамдық өмірдегі әртүрлі кедергілер жасайтын бүкіл заңдар өзгеру керек, конституциялық реформа болу керек. Осыдан кейін барып билік өзінің тәубасына келеді. Ал тәубасына келген билік ол халықпен санаса бастайды және халықтың ең өзекті мәселелерін шешеді. Міне ең бірінші басты бас сол. Әйтпесе көбісі әсіресе кезіндегі мына ресми насихат ауылдағы ағайынды біраз алдап қойды. Қайтесіздер, қара нан мен қара су болса болды, тыныштық болса болды,
тұрақтылық соғыс болмаса болды деген бір аңызды таратты да, ол саяси реформа деген ол бүліп тұрғанымен, саяси реформа деген ол тек қана майданға алып келеді, саяси реформа деген елдің ішіне іріткі салады деген бір аңыз тарап кетті. Көріп отырсыздар, саяси реформаға жолына түскен Украинада әрине екі майданнан өтті, қан төгіс болды, бас жарылды, ұлт екіге жарылып кете жаздады, бірақ қазір міне миллиардер Порошенко ың-шыңсыз орнынан кетті. Міне демократияны ең шарықтау шегі сол. Сондықтан бізде де Қазақстанда сондай өркениетті дамыған елдер жүріп келе жатқан демократиялық жолға түсу керек. Оны осы жерде барлық ағайын түсіну керек деп ойлаймын, әсіресе ауылдағы ағайын түсіну керек. Яғни біздер жылдар бойы осыны неге айтып келе жатқанбыз. Екінші мәселе ол біздің мына тәуелсіздігімізге, ұлттық болмысымызға келіп тіреледі. Яғни біздің ұлттық болмысымыз деп отырғанымыз осы біріншіден легитимді түрде президент сайлауына ұлттық идеяны, ұлттық құндылықтарды басшылыққа алып отырған кандидат, яғни мен түсінемін. Біз ол құндылықтардың бәрін айтып келе жатырмыз, ол тілге де байланысты, рухани өмірге де байланысты, және ең басты біздің тәуелсіздігімізге байланысты. Мен айтар едім, осындай алмағайып заманда дүниежүзілік ғаламдық архитектураның өзгеріп жатқан заманда Қазақстан ешбір одаққа кірмеу керек. Міне біздің басты басымыз сол. Ешбір одаққа кірудің керегі жоқ. Ресей ма, Қытай ма, өзбек па, қырғыз ба, басқа да көршілерімізбен біз терезесі тең, стратегиялық дос болуымыз керек, мәңгі көрші болуымыз керек, олармен жақсы болуымыз керек, олардың мүддесіне қайшы келмейтін біз өзіміздің әрекетімізді жасауымыз керек, бірақ ең басты мүдде Қазақстанның мүддесі болу керек. Егер де кез келген президенттің алдында таңдау тұрса, мынау Қазақстанның мүддесіне қайшы келеді, бірақ біздің одақтастарға керек десе, ол оны шешімді қабылдамау керек. Ол шешім тек қана Қазақстанның мүддесінде қабылдану керек. Сондықтан біздің қазіргі тәуелсіздікке төніп тұрған небір қатеріміз, оның ішінде біздің әскери, геосаяси, ақпараттық тәуелсіздігіміз туралы біз ашық айтып отырмыз, айта отырсыздар оны бәрі. Сосын ең басты мен оны әртүрлі кейбір постсоветтік мемлекеттердің өкілдері мені сынап жатыр, ол үшін мен оны түсінемін. Яғни біз экономикада, әлеуметтік өмірде, саяси өмірде, сот жүйесінде біз еуропалық стандарттарға жақындауымыз керек. Яғни Қазақстан Республикасы еуропалық стандарттарға, Евроодақта үстемдік еткен бүкіл дамыған мемлекеттер мойындаған заңнамаларға жақындау керек деп ойлаймын. Үшінші мәселе әрине ол экономика және әлеуметтік мәселе. Біз неге бір-бірін қатар қойып отырмыз? Экономика мен әлеуметтік мәселені бір-бірінен бөлек қайталауға болмайды. Өйткені мемлекет мықты әлеуметтік саясат жүргізу үшін, көпбалалы аналарды жылатпау үшін, жаңағы жастарға лайықты жағдай жасау үшін, зейнеткерлерге лайықты зейнетақы беру үшін оның экономикасы мықты болу керек. Егер экономика нашар болса, он жерден сен популист бол, он жерден сен әлеуметтік көмекті көбейтем де, оны сен бәрібір оны жасай алмайсың. Сондықтан экономиканың да өзінің жылдар бойы қордаланып қалып шешілмеген мәселелер бар. Бірінші ол оны олигархтандыру. Біздің экономика, біздің салық заңнамасы шағын орта бизнеске емес, олигархтарға жұмыс істеп жатыр. Алпауыттарға жұмыс істеп жатыр. Бізде бүкіл преференциялар мен салық жеңілдіктері соларға берілген, яғни мына біздің пайдалы қазбалардың басқасында отырып соны сатқан, сатып пайда тауып отырған олигархтарға берілген, ал шағын орта бизнес нағыз тепеліс қысым көріп жатыр. Мен өзім бір риза болғаным, осы облыстарды аралағанымда, кездесулерді жасағанымда маған көбінесе шағын